Қазақ тілі мен әдебиет бірінші курс. Жаяу Мұса атындағы жоғары көпсалалы Ақсу колледжі. Оқытушы Галимова Сауле Женисовна. Бөлім тақырыбы. 4-ші бөлім. Ұлттық экологиялық мәдениет. Сабақтың тақырыбы. Ұлттық экология бастаулары, экологиялық мәдениет және тыйым сөздер. Сабақтың мақсаты. Негізгі ақпараттарды түртіп жазуды, жүйелі түрде тыңдалымды мазмұндай білуді үйрету, тілдік құралдарды орынды қолданып тезис жазуды үйрету. Бағалау дескриптары. Мен сіздерді қалай бағалаймын? Мәтінді тыңдап отырып, негізгі ақпараттарды анықтай аласыздар, түртіп жазу әдісін қолдана білесіздер. Мәтіннің мазмұнын бұрыннан таныс сөздеріне сүйене отырып түсінесіздер, қысқаша диалог құрастырасыздар. Тақырыпқа байланысты қосымша материалдарды энциклопедиялардан табасыздар, ортақ қорытындылар жасайсыздар. Берілген суреттер бойынша сабақтың тақырыбына болжау жасаймыз. Суреттерде не суреттелген? Бұл суреттер немен байланысты? 3 суретте табиғатты суреттеген. Табиғат бізде, яғни экологиямен байланысты. Тыйым сөздердің жазып мағынасын ашып түсіндіресіздер. Суға арналған тыйым сөздер. Суға түкірме, суды лайлама, өзенде өлген итті тастама. Өсімдікке байланысты тыйым сөздер. Көкті жұлма, жалғыз ағашты кеспе, көкті таптама. Жануарларға байланысты тыйым сөздер. Құмырсқаның илеуін бұзба, құстың ұясын бұзба, аққуды атпа. Осы тыйым сөздерді дәптерлеріңізге жазып қоясыздар, мағынасын ашып түсіндіресіздер. Келесі. Тыңдалым тапсырмасы. Сілтеме бойынша бейнероликті көресіздер, мұқият тыңдайсыздар. Содан кейін сұрақтарға жауап бересіздер. Бейнеролик не туралы? Тақырыбы қандай? Басты мәселе неде? Осы бейнероликте берілген мәтін бойынша диалог құрастырасыздар. Жазылым тапсырмасы. Осы берілген кішігірім мәтінде көп нүктенің орнына тиісті сөздерді жазасыздар. Келесі тапсырма. Мәтіндегі негізгі және қосымша ақпараттарды ажыратасыздар. Бір бағанға негізгі ақпараттарды жазасыздар, екінші бағанға қосымша ақпаратты жазасыздар. Тыйым сөздердің жас ұрпақ тәрбиесіндегі маңызы туралы өз ойларыңызды дәлелдеп жазасыздар. Маңызы неде, не туралы? Мәтін бойынша табиғатқа қатысты тыйым сөздерді теріп жазасыздар. Келесі тапсырма. Тақырыпқа, яғни экологияға байланысты қосымша материалдарды энциклопедиялардан табасыздар, ортақ қорытындылар жасайсыздар. Ізденіс жұмыс жасайсыздар. Сабақ соңында өздеріңіз бағалайсыздар. Бүгін сабақта ең құнды мәселе қандай болды? Мен қалай жұмыс жасадым? Мен бүгін қандай білік дағды алдым? Сабақ маған ұнады ма? Ұнаса неліктен ұнады? Үй тапсырмасы. Осы сабақтың тақырыбы бойынша ұлттық экология бастаулары тақырыбына эссе жазасыздар.